Сен менің жүрегімді жазалама, шыдайды ол қайғыға да, қазаға да. Жүрек деген сезім ғой, сезіміме, сезіммен кел, болмаса мазалама. Сезім бар жерде шынайы махаббат бар. Өзіңді қанша ақылға көндіруге тырысқанмен, шынайы сезім өз жүрек қалауындағы асыл жанының кемшіліктерін көрсе де көрмеген болады. Я болмаса елемейді. Шынайы сезімнің арқасында сүйген жүрек кешірімшіл келетіні және тағы бар. Сезімнің іңкәр бесігін махаббат әнімен тербету арқылы адам баласы өмірге құштарлық сезімі оянып, жүрегін имандылыққа, әсемдікке ұялатады. Сезім дегенде өлеңдері лирикаға толы ақиық ақын Мұқағали Мақатаев еске түседі. Оның өлеңдері тұнып аққан бұлақ суы. Сол бұлақтың суын ішу арқылы жаныңды жадыратасың. Ақиық ақын Мұқағалидың өлеңдерін оқып қалай ғана сезімге бой ұрмассың, қалай ғана тебіренбессің. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін оқығанда алыста жүрген, күткен, сағынған адамыңа деген сағынышыңды, мауқыңды басасың, еріксіз табынасың, мойындайсың. Сезім дегенің алпауыт, иірімі шексіз, шетсіз екенін жүрекпен сезінесің, сезесің. Сезімнің еріксіз тулатқан жүрегіңе ем іздейсің. Сезімді сезіне білу тек жүрегі бар адамдарға ғана тән деп білемін. Сезімді сергелдеңге салмай, аялай білейік. Сезімдеріңіз әрқашан риясыз, таза, тұрақты болсын.